Қытайдың солтүстік шығысы мен оңтүстігі алапат тасқынға тап болды. Су апаты тайфун соққаннан кейін басталды. Синьхуа агенттігінің хабарлауынша, Маоминг деген қалада 88 мың адам үйлерін тастап кетуге мәжбүр болған. Сонымен қатар егістік алқаптары шайылып, экономикаға 1 миллиард 300 миллион доллар шығын келді. Ал Ресеймен арадағы шекарада 6 порт жабылған. Жергілікті ақпарат құралдарының мәліметіне қарағанда, соңғы 10 жылдықтағы ең сұрапыл тасқыннан 8 адам қаза тауып, Хэйлунцзян аймағында 2 миллионнан адам зардап шеккен.